Арнамызға жаңа қосылған барша көрерменге таң шуақты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, жағымды жаңалықтарға толы болсын деген ашарма тілегімізді білдіре отыра, біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныстыра өтейін. Таныс болыңыздар. Аманжолов Қасым Есмұханұлы, Шалқар аудандық ГКС 12 жоғары оқу білім беру мекемесінің директоры және химия пәнінің мұғалімі, және Есмұхан Нұрбол Қасымұлы, дене шынықтыру пәні мұғалімі, және Аманжолов Ербол, тарих пәнінің оқытушысы. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Бүгін енді жалпы еліміз бойынша, әлем бойынша ұстаздар күні тойланып жатыр ғой. Сондықтан кез келген адам ұстаздан тәлім тәрбие алды. Сондықтан біз ұстаздық жолдың өте қиын екенін білеміз. Менен өзім қысқаша жалпы ұстазға жолға қалай келдім, сол туралы қысқаша айтып кетейін. 1992 жылы Ақтөбе педагогикалық институтын бітіргеннен кейін жолдамамен сол Шалқар ауданына ГКС 12 орта мектебіне жас маман болып бардым. Енді бұл жерде көпшілік жағдайда аты жөнімді сұраған кезде Қасым Аманжолов деген кезде таңғалып сұрап жатады. Мен де таңғалып отырмын. Қасым Аманжолов деген бұл ақынмен, бұл жалпы есімнің қойылу тарихы бар. Сол 67-66 жылдары әкеміздің құрдастарында ер балалар дүниеге келген. Сол кезде біреу Мұхтар қойған, біреу Асқар қойған, біреу Сәбит қойған. Сондықтан менің әкем маған Қасым деген есімді берген екен. Енді содан кейін мен ақындық жаққа бұрылғым келді, себебі осы атқа лайық болғым келді, Аманжолов Қасым деген. Енді мен қысқаша ең бірінші осы жас маман болып келгенде біздің ауданда жыл мұғалімі сайысы болып еді, сонда мен өзім бір өлең шығарған едім, бірнеше жыл сол өлең есімде әлі, таныстырғанда. Соны қысқаша айтып жіберейін. Өткен екен ақын жан, жырсем сердің асылы, аты жөнім дәл солай Аманжолдың Қасымы. Мендегі арман күш қайрат, жұмсалар ұлы мақсатқа, ұстаз болып қалу арманым өнеге болар ұрпаққа деген. Сол әлі есімде менің. Демек, сіздің өлең шығаруыңызға есіміңіз әсер етті ма? Әсер етті. Бірақ қазір әйтеуір Мұхтар, Сәбит, Асқар десе елеген қалмайсыз ба бұлай? Сол менің жанаматтарым ғой деген сияқты. Ондай да болып қалады кейде. Енді жалпы біздің мектебіміз туралы айтып кететін болса, мектебімізде 300-ден астам оқушы бар. Жалпы ұстаздарымыздың жетістіктері, республика бойынша халықаралық деңгейде өте жақсы нәтижелерге жетіп жүрген ұстаздарымыз бар. Ал өзімді айтатын болсам, бірнеше жылдан бері осы мен баспалдақпен келе жатырмын. Ең бірінші пән мұғалімі болдым. Содан кейін директордың оқу жөніндегі орынбасары болдым. Содан кейін мектеп басшысы болып тағайындалдым. Яғни мен сол мұғалімдіктің ыстығына, суығына күйіп өскен ұстазбын. Енді оқушыларының көбісі химия пәнін, өздеріңіз білесіздер, көбісі химия пәнін қиын деп айтады. Бірақ сол химия пәнінен көптеген оқушылардың грант иегерлері, ол қазір әртүрлі салада жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар енді мектеп басшысы болып тек қана басшылықпен айналыспау керек, шығармашылығын дамытып отыруың керек қой. Сондықтан менде жалпы республика көлемінде керемет мына химия есептерін түрлі әдістермен шығару кітабын тарады. Соның ішінде қоспаға, міне осы жақында жарық көрді, оны жалпы республика бойынша барлық мұғалімдер біледі, математикалық әдіспен шығару химия есептерін. Енді болашақта өздеріңіз білесіздер, қазір пәнді кіріктіріп жатыр ғой. Мен ойлаймын, болашақта бұл өте қажет нәрсе. Бұл сонда авторлық методика болып есептеледі ма? Авторлық методика. Міне сондықтан бұл ұстаздарға өте қажет нәрсе, әсіресе жас ұстаздарға. Себебі өмір талабы қазір солай талап етіп отыр. Себебі қазір өздеріңіз білесіздер, бірыңғай ұлттық тестіге дайындағанда, аттестацияға дайындалғанда мұғалімдерде көпшілік жағдайда осы жағынан қиналып жатады. Сондықтан мына үлкен мұғалімдерге көмек есебінде дайындаған әдістемелік құралым. Бір емес екі бірдей кітап жазып шығару үшін қанша жылдық еңбек өтіліңіз бар сіздің? 31 жыл менде. Оған бір 20 жыл, 25 жылдай уақыт кетті, жинақтадым. Бұның алдында бір кітабым шықты, онда жалпы химия есептерін шығарудың неше түрлі әдісі бар, 7 түрлі. Соның ішінде мен тиімді екі әдісті алып, сол бойынша бір кітап шығардым, ол 2018 жылы жария көрді ол кітап. Ал мынау кейінгі осы 20 жылғы еңбегім, мынау да сол аттестацияға байланысты арналған кітап. Себебі мұғалімдерге үлгі болу үшін ең бірінші басшы өзі айналысу керек қой шығармашылықпен. Сонда ғана сіз ұжымыңыздағы мұғалімдеріңізді алға жетелей білесіз. Міне сондықтан осындай жұмыстар атқарып жатырмын.
Енді алдымен Шалқардан, сонау Шалқардан қош келіп жатырсыздар деп айтқым келеді. Енді бүгінгі төл мерекелеріңізді шын жүректен құттықтаймыз сіздерді. Келесі бір сұхбатымыздың арнасын Нұрбол мырза өзіңізге бұрайық. Осы ұстаздық қызметте жүргеніңізге қанша жыл болды? Мен өзім ұстаздық қызметте жүргеніме 9 жыл болды. Ол аудан, облыс, республика көлемінде спорттан түрлі нәтижелерге жетіп отырмын. Енді осыны атап өтетін болсам, 2019 жылы Спортфест Қазақстан жобасында мен өзімнің ауылым балдарын апарып бірінші орын алған болатынбыз. Енді қазір ол балдарым қазір футболдан осы неден Инстаграмнан неден көрем түрлі сайыстарға қатысып жатыр. Енді қазір жас буын дайындап жатырмын. Енді осы тікелей эфирді пайдалана отырып өзім ұстаздарыма мерекелерімен құттықтағым келеді. Әрине. Иә, оның ішінде атап өтетін болсам, өзімнің жұмыстастарым, маған сабақ берген ағай апайлар, барлықтарыңызға төл мереке ұстаздар күнімен құттықтаймын. Оның ішінде атап өтетін болсам, бастауыштан сабақ берген Жолмағанбетова Гүлнар апайым, және класс жетекшім Қалжанова Ағип апайым. Сосын өзім осы дене шынықтыру саласына келуіме үлкен себепкер болған әркез қолдайтын қасымда ағайым бар, өзім ұстазым Ноғайқұлов әбі ағайым. Осы жетістіктерге жетуіме көмектесіп, өзінің тәжірибесін бөлісіп, осы ұстаздарымды төл мерекесімен құттықтаймын. Тек отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Әрқашан жұмыста жемісті болыңыздар. Рахмет. Дәл қазір бізге хабарласқан кезекті көрерменіміз бар. Қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң, байланыстасыз? Алло. Амансыз ба, Мағжан ата? Assalamualaikum, hayırlı tan, yaşlılar, men yaşandar. Mineki bugün ılısın ılı günü, keremet mina kalkargalı atı ustazlar günü merekesine tıktaymın. Ya, mina otırga men mina, enilerimizde mina şalkarlık ekene. Bunlar tıktaymın, yedi mina şalkarda özümün bir istegen, Körpübay ve Bübeye faydı. Jaksın Betüva faydı, ya, solardı. Мынау сосын жас буын, мынау Жангелді мектебінің директоры Әлия Оспанова, қазақ арлы орыс мектебінің жаңағы Әлия Павеген қыздарына мереке, солардың ұстаздығын бүгінгі төл мерекесімен құттықтаймын. Дендеріне саулық тілеймін, отбасыларына амандық тілеймін. Табыстан табысқа балдар үлкен жетістік биіктен көріне берсін. Ал енді менің өзің білесің, жаңағы 28 жыл өтілім бар ұстаз, Талғарты ісінің үздігі, спорт шебері, еңбек ардагерімін, Назанның белгілі белсенді бір қоғам қайраткерінің бірімін. Емін кеше ғана бір үлкен бір жиналыс болды, шақырулар болды. Соның ішінде өзімнің сөйлесіп атсалысып үлес қосып жүрген жанның бірімін. Ұстазым қазір менің бір істеген мұғалімдеріне деп үшеуміз қалдық. Жоламанов, Көрпебаева, Өпея байларымыз барлы, біздің ұстаз, біздің деді шәкірттеріміз мынау Серік Ақшолақов, осындай-осындай мынау Қозы мекеменің басшысы болып жүрген көлпе, мен жағы шықты. Мінесің бәрлерінде осындай мынау менің балдарым осында үлкен табыс тілеймін. Рахмет. Алла тағала жоғары биіктен көріне берсін, балдары үлгілі, инновация, ибалы болсын, тәртіп. Рахмет, Мағжан ата, хабарласып, өзіңіздің пікіріңізді білдіріп жатқаныңыз үшін және ажарма тілегіңізге де ризашылығымызды білдіреміз. Әрі сіздің де кәсіби мерекеңіз құтты болсын деген тілегімізді білдіргіміз келеді. Енді сіздердің жерлестеріңіз хабарласып, студияда інілерім отыр екен, құтты болсын деп тілегін білдіріп жатыр. Біздің тұрақты көрерменіміз Мағжан ата, иә. Ұстаздар білеміз, есімізде ол ұстаздар барлық Шалқар ауданының ұстаздарының есімінде болу керек, себебі өте керемет ұстаздар болды, жаңағы ағамыздың айтып кеткен. Оның еңбектерін біз білеміз. Ол шексіз, ол еңбегі деген мықты көп ол ұстаздардың. Енді көрермендерімізде де сауал туындап жатуы мүмкін. Неліктен үш бірдей ұстаз студия төрінде қонақта отыр деген сынды бірден айта кету керек. Қасым мырза, қос бірдей қанатыңыз болып отырған сіздің екі бірдей ұлыңыз, иә? Барлығыңыз бірдей мұғалімдік жолда жалғастырып келе жатқан жалпы отбасылық династия деп айтуымызға әбден болады. Келесі сөз кезегін Ербол мырза өзіңізге берейік. Тарих пәнінің оқытушысыз, студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Кәсіби мерекеңізбен құттықтаймыз. Жалпы ұстаздық жолды таңдауыңызға не себеп болды? Негізі ауыр жол, салмағы ауыр деп айтып жатамыз. Саламатсыз ба, тағы да.
İsim Maman Jobir ol. Sol mektepten GKS 12'nin tülegimin. Otbasılık ustaz biz bala kezden beyin beldik negesi. Akemiz ustaz bolğasın, biz öz-özümüzde saptap, dayındalıp, yani ustazlık jolğa keluimizin sebebi sol. Akemiz odan kalan 92 yılı tuğulğanmın, yani GKS 12 mektebinde pen bastaş sınıpqa bardım, yani sol mektepte okudum. Atau aytatın bolsam, menin bilim dərimi susındatqan Qaziyeva Sania apayğa alasımdı öldürem. Sodan berdin gele tarihqa qızıqışılıq sebebim osı Hüseynov ondasın ağay, yani mağan bastı tulğa esebimde sol kısı mağan bastı bir tulğa esebimde kömek bol. Sosun ikinci Tasanova Aqsuyerge apay, marqum kazır ol kısı ömürden ozdı, artıq ayrılı olsın. Sol en bastı sol keluime 8 yıl bolıp osı mektepte kizmetti atkarıp jürgenime. Bitirgen mamandığım Махамбет Төтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде. Енді қазіргі кездегі Шалқар ауданындағы білімнің деңгейі қандай? Енді жалпы республика бойынша Шалқар ауданындағы білімнің деңгейі өте жоғары. Себебі кез келген облыста өтсін, республикада өтсін, осы біз Шалқар ауданының оқушылары өте керемет жетістікке жетіп жатады. Ол бұрыннан келе жатыр Шалқар ауданында. Керемет оқушыларымыз да, ұстаздарымыз да жалпы жақсы деп айтам білім деңгейлері жалпы ауданымыздың. Енді біздің мектептің өзінен айтатын болсам, айқанат бар ғой өтетін жалпы балдардың іріктеу байқауы. Соған біздің оқушыларымыз мысалы сонда оқып, биыл мемлекеттік грант егер шетелде оқып жатыр, биыл сол жерде Көкшетау қаласында оқып, сол біздің қарапайым ауылдан шыққан балдарымыз. Сосын мына дарында оқып жатыр көп деген жа 6-шы класстан кейін іріктеу жүргізіледі ғой. Көп оқушыларымыз сондайға кетіп қалады. Рахмет, бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге. Таңды таңға жалғай отыра негізі ұстаздармен ұзақ сұхбат құруға болады. Дегенмен бізде де беріліп жатқан уақыттың тәмамдалып жатқан тұсы бар. Бірақ сонау Шалқардан ат арылтып келтіп отырғаннан кейін міндетті түрде сіздерден бір қонақ кәде сұраймыз. Әрі ұстаздықтан бөлек әншілікпен де айналысатын, әрі ақындығыңызды да көрсетіп қалдыңыз, иә. Сондықтан сіздерден бір әсем әнді сұрағымыз келіп отыр. Аяулы ұстаз әр сөзім санамда қалды. Бір үміт артып балаға сенгенің үшін, бір сенің
Ata-anan ışın, şakırtın ışın atırga, kandarın ışın. Arka siyetin artuğa, bulanın ışın. Mınalı sağan ustazın.